Biz Алматы облысы, Қарасай ауданы, Көгөзек ауылының тұрғындары Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзаға және үкімет басшысы Әлихан Смайыловқа үндеу жолдаймыз. Біздің халықтың жиналу себебі Қарасай ауданының 2011 жылдан бері өздерінің рұқсатымен заңды сатылған жерлерді қазір мынау Талғар Байсерке газ құбыры өтуіне байланысты заңсыз деп тауып 400-ден астам участок және 137 үйді сүріп тастауға шешім шығарды. Халық жиналып облысқа және Қарасай аудан әкімдігіне бардық. Ол жерден бізге ешқандай көмек болмады. Біз сіздерден Астанадан комиссия жіберіп осы істі тергеулеріңізді және бізге халыққа көмектесулеріңізді сұраймыз. 2006 жылғы шаңырақ оқиғасы қайталанбас үшін бізге жақсы жағынан шешім шығарады деп сенеміз. Халық өзінің үйін тастап, жерін тастап ешқайда кетпейді. Кетпейді!